Бисмилля, альхамдулилля, ассалату ассаламу аля расулилля, амма бад, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті менің жер сүйер, үй сүйер подписчиктерім, ағаларым, інілерім, әпшелерім, қарындастарым. Бүгін біз Қарасу ауылына келдік. Асқаров көшесінде. Осы жерде 10 соттық жеріміз сатылады, мына тұрған жеріміз. Былайына 24 метр, ұзынына 40 метр жеріміз сатылады. Экрандағы номерлерге хабарласасыздар. Экрандағы номерге сіздерге айтады, қанша қанша болады бағасы, келісім бар бұл жерімізде. Жүріңіздер, көрсетемін мен ауданны, қалай, қанша екенін, шақырым. Жеріміз границасы анау дуалмен осы осылай болады. Ана жерге дейін, анау столбаға дейін, машина тұрған жерге дейін. Ұзындығы мына осы жерден 40 метр төменге. Жеріміздің басы, бір бас бұрышы мына жерден басталады. Дәл осы жерден, примерно осы жерде қазық қағылған. Анау столбаға дейін 24 метр, ары қарай былай бері қарай 40 метр. Примерно осы дуалмен шамалас болады да. Шамамен осы жерге дейін болады ғой, по-моему, ше. Осы ағаштарға дейін. Шамамен осы жерге дейін. Бірталай үлкен екен, міне. Бер жағына 24, ар жағына 40. Экрандағы номерлерге хабарласыңыздар. Бұл жерді 7 миллион дейді, саудасы бар дейді. Мына экранға хабарласыңыздар, экран номерға. Реклама керек болатын болса, 707 665 39 95 номеріне хабарласыңыздар. Сіздерге DD Vlogs реклама агентствосы қызмет етеді әрқашан. Үлкен жер, почти теп-тегіс, теп-тегіс жер. Солай, міне. Осылай. И одан кейін анау Пассатты да қосып сатып жіберемін дейді. Қазір көрсетіп өтіп кетейін. Анау тұрған Пассат сатылады екен, оны да қосып сатып жіберемін дейді. Срочно ақша керек дейді. Бұл жер бағанағы бұдан алдыңғы көрген үйлеріңіз қосылып, общий бәрі сатылады. Екеуі отдельно отдельно суммада. Бекет Батырдағы үйіміз бар еді ғой, бағана түсіргеніміз. 10 соттық төрт бұрыш жер екен, әдемі екен. Қарасу ауылы. Келе жатқанын қазір мен видеоның алдына қойып өтіп кетемін. Қалай келуін. И экрандағы номерге хабарласыңыздар. Өте четкий жер. Жерлеріңіз болса, хабарласыңыздар, рекламаларын четкий өліп жасап береміз. Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух.